Қазақстан жаңалықтары. Ревакцинация алған немесе COVID-19-ға қарсы вакциналаудың толық курсын алған Қазақстан азаматтары шетелден келгенде ПТР тест тапсырмауына болады, деп хабарлайды Елорда инфо сайты. Сонымен қатар ауру белгілері болмаған жағдайда науқаспен қарым-қатынаста болғандарды үй карантиніне оқшаулау алынып тасталды. Қазақстан жаңалықтары. Қазақстанда халықтың тағы 2 тобы Pfizer екпесін алатын болды, деп хабарлайды Елорда инфо сайты. Енді COVID-19 таратпау жөніндегі комиссияның шешіміне сәйкес, мүмкіндігі шектеулі адамдар мен 50 жастан асқан азаматтар Pfizer вакцинасын салдыратын болады. Қазақстан жаңалықтары. Биыл Елордада 250 аула, сквер мен қоғамдық кеңістікті абаттандыру жоспарлануда, деп хабарлайды Елорда инфо сайты. Жалпы Нұр-Сұлтан жайлы қала жоспары аясында еліміздің бас қаласында 500-ден астам аула мен қоғамдық кеңістік абаттандырылды.